Көзден көңіл бұрын көрінеді. Жаба алмайтын есігіңді ашпа. Дұшпанның алдына аш барсаң да, жалаңаш барма. Әркім өз Ләйлісін әнге қосады. Жолға шықсаң, жолдасыңды сайла. Ұлыңды өзің жөнге салмасаң, өмір тезге салады. Солқылдақ тақтай сынбайды. Құтырған иттің күшігін асырама. Әлсіздің қаруы – арызы. Әр бастың ауруы әр басқа. Аталы сөз айтпастың аузы жабылмас. Төбетке күнің түссе, туысым дерсің. Мақал сөздің мәйегі. Ақылдан айырылғанша, аяқтан айырылған артық. Тіл – жүректің тілмәші. Жарлы жарты әлемді алып жатыр. Жалдамалы әскер жанын салып соғыспайды. Кереңді мылқау ұғады. Бұқа тұмсығын мүйізімен қорғайды. Қуаныштың күні қысқа. Бала жасында жұт, өскеннен соң құт. Қорықсаң, айтпа, айтсаң, қайтпа. Керемет қып айта алмасаң, келістіріп көрсете біл. Жақсылық тілеген де бір, жарылқаған да бір. Шапшақ жауап бергің келсе, асықпай сөйле. Аласа дуалға әркім-ақ шығады. Көп көрген кемеңгерден де артық. Қызылдың бәрі шай емес, сарының бәрі май емес. Аяқ адамның тілеген жеріне ғана барады. Ақылды ұры ауылын ұрламайды. Үйінде не бары иесіне мәлім. Екі дос иненің жасуындай жерге де сияды. Жаныңда айың отырса, жұлдызды іздеп қайтесің? Әкеңнен мұра қалмаса, ағаға сену далбаса. Қонақ, қонақ дейсің, қолындағы найзасы несі? Қажыға қатыныңды көрсетпе. Көр соқыр куә бола алмайды. Досыңның қасынан да сақтан, қасыңның досынан да сақтан. Отан өз ұлын ұмытпайды. Сүзгелі келген мүйізін жасырмас. Кезінде кешірген кең пейіл. Өрілген бұрым ұйыспайды. Адал алаңсыз ұйықтайды. Ақымаққа бейнетті Алланың өзі жібереді. Дәулеттен даңқ артық. Адамның сөзі – ақылының таразысы. Есесі қайтпас еңбек жоқ. Нардың жүгін көтерем дедің бе, налыма. Шапқылағанның бәрі шабандоз емес. Шала піскен қарбыздың шопағы көп. Есіргісі келген есепсіз ішеді. Ұзын тілдің ойы шолақ. Аларда даусыз өнімді, саларда келіс егінді. Кешіру – айыпты өшіру. Өмір соңы – өлім. Жақыптың өлген ұлына қасқырды тартпа құнына. Сапарға шықпас бұрын серігіңді сайла, үй алмас бұрын көршіңді ойла. Жасыңда алған білімің тасқа басқан таңбадай. Таң атса, шам шайына қалады. Ақылды ісіне сенеді, ақымақ түсіне сенеді. Сүйексіз тіл сүйекті де сындырады. Ұнамсыз сөзді жаратпасаң, өзің де айтпа. Сөздің тілінен істің тілі шешенірек. Қымбат сөз қысқа қайырылар. Тәтті сөз қатты таяқты қақ бөлер. Кімнің ақшасы бар, сұлтанның қызы қалыңдық болады. Адамға оның тәжірибесі сияқты ештеңе үйретпейді. Ұзақ тәжірибе ақыл-ойды байытады. Тыңдамаған бір сөзді түсіне алмас мың сөзді. Құрметті оқырман, арнаға жазылуды ұмытпаңыз және де пікір бөліміне өз ойыңызды жаза кетіңіз.